Мінекей біз арнаға тағы да оралды. Қайырлы таң дейміз баршаңызға. Ендеше бүгінгі бағдарламамыздың барысында айтып кеткен болатын, біздің студиямызға қонақтарымыз келеді деп. Ендеше таныс болыңыздар. Платон халықаралық білім дамыту орталығының бөлім басшысы Алтынай Айтмағамбетқызы Любаева. Сонымен қатар Мұқағали Мәңгілік ғұмыр атты кеше ғана қаламызда болған республикалық Мұқағали оқуларында жүлдеге ие болған көршілес облыс Қызылорда облысынан келген Қызылорда облысы 6-шы орта мектебінің 4-ші класс оқушысы Сәдуақасы Сабина бас жүлдеге ие болды. Сонымен қатар 6-шы класс оқушысы Қуанышбек Айғаным 1-ші орынды иеленді. Оқушыларымызды құттықтаймыз. Ақынымыздың туған күні құтты болсын дейміз. Қол шапалақтап қоюға да болатын сияқты. Қайырлы таң, көңіл күйлеріңіз қалай? Қайырлы таң, көңіл күй өте керемет. Осындай шақыруыңызға үлкен рахмет. Ой, тамаша. Сабина, сенің қалың қалай? Бас жүлдені алдың ғой енді? Бас жүлдені алғаным өте қуаныштымын. Өткені мынандай жетістік адамның бойына өте әсер қалдырады. Және де сол адам болашақта өте үлкен жетістік аламын деп үміттенеді. Ой, бәрекелді. Енді сізге алғыс білдіру керек шығар. Осындай тамаша, керемет шараны ұйымдастырғаныңыз үшін, біздерді мынандай кішкентай білдіршіндермен таныстырғаныңыз үшін осы шара туралы көбірек айтып берсеңіз. Рахмет, саламатсыздар. Біріншіден, бұл біздердің қазіргі жұмыс жасап жатқан жеріміз халықаралық Платон білім дамыту орталығы. Біздің негізгі мақсатымыздың өзі қазіргі заманның талабына сай, жалпы оқушыны да, мұғалімнің да өздерінің білімдерін жан-жақты жетілдіру мақсатында көмек көрсету, қолдау көрсету. Осы мақсатта сайыстар өткіземіз, байқаулар өткіземіз, түрлі кездесулер жасаймыз. Ол жалпы бұл біздің орталықтың өзі жұмысын 5 ай ғана болды бастағанына. Әрбір жұмысты бастаған кезде өзі бір затқа сыйынады. Біз өзі қазақ қашанда ырымға сенгіш халықпыз. Біз осы өзіміздің жұмысымызды Мұқағали сияқты ақынның атындағы бір байқау өткізуден бастасақ, біздің ісіміз одан әрі бір жақсы өріс алады дегенде сенімде болдық та, осындай бір жұмыспенен бастадық. Бұл алғашқы шара, иә? Бұл алғашқы шара. Бұл алғашқы шара. Осы шараға біз 10 қадам болған сияқты, иә? Оңынан болды. Жалпы өзіміздің республика көлеміндегі түкпір-түкпірінен облыстардан қатысты, осына жанымда отырған екі кішкене бүлдіршін сияқты көп деген балалар келді. Бұл байқау өзі үш топқа бөлінді, себебі баланың жас ерекшелігі міндетті түрде есепке алынды. Кіші топ, орта топ, жоғарғы топ деп. Бүгінгі өзіміздің Азамат мырза сол жерде біздер арнайы шақырдық, себебі Мұқағалиді жақсы көретін жас бүгінгі біздің қасымыз балаларымызға үлгі болсын, әрі деп әрі қазіргі таңдағы ақындарымыздың ойын жастар бойына түйсін, бұларға жақынырақ деп осы буын сондай ойменен сол балалар ырза болды, сосын әділ берілді. Барлық Орал облысынан, Маңғыстау облысынан, жалпы біздің өзіміздің Ақтөбе облысынан келгендердің бәрінің айтатыны өте сондай әділ, өте дұрыс айтылды. Жалпы Мұқағалиға деген біздің жаңағы махаббатымыз, біздің Мұқағалидің жырларына деген қызығушылығымыз артпаса кемеген жоқ деп кетті. Платон халықаралық білім дамыту орталығы дейді. Білім дамыту жалпы қай жақтан және қандай нені дамытуға сіз көбірек көңіл бөлесіз? Біз білім дамыту дегенде жалпы қазіргі өзінің заманның талабы. Біздер егерде өркениетті 30 елдің қатарына өтеміз десек, біз ең бірінші адами факторға назар аударуымыз керек қой. Себебі мынау жердің астындағы мұнай бола ма, басқа бола ма, оның белгілі бір кезеңде бітеді. Оның бір шегі болады. Ал адам, ол адамның ұрпағы әрі қарай жалғаса береді. Сол себепті адамның бойындағы қасиетті дамытып жетілдірсек, біздің болашақ байлығымыз сол. Осы қасымыздағы мына отырған кішкене бүлдіршіндер. Мінекей әдемі дипломдар дайындалған екен. Бүгінгі мынау Сабинаның дипломы бас жүлде дейді. Қыздар жалпы әсер қалай? Өте тамаша. Өте керемет. Енді осындай Қызылордадан келіп жүлделі қайтқан өте мәртебе. Енді ауылда бәрі асығып күтіп отырған шығар, иә сіздерді? Әрине. Жалпы уайымдадыңдар ма, қобалжыдыңдар ма? Енді әрине осылай жарыс туралы кішкене айтып өтсін.
Әрине, осында үлкен іс-шараға аттелетіп келгендіктен бір қорқыныш болады. Мысалы, өз ел қалама бір жүлдесіз қайтам ба деген қорқыныш болды, бірақ қорқынышты әр адам алға деген сенімділікпен, үмітпен жоя білу керек. Сондықтан да ол қорқыныш сахнаға шығып, қолыңа микрофон ұстағаннан кейін бәрі жойылып кетеді. Адам өз-өзіне сенімді болу керек. Сенім адамның қасында үнемі серігі болып жүру керек. Әрең енді қорқпайтын пенде болмайды. Сахнада шығар алдында қобалжыдық. Мен... Сен өзіңе не айттың? Ал сахнаға шықтың, сонда не айттың сен? Қобалжымасы үшін. Мотивация беретін сөздер. Мен мықтымын дедім. Ай, жарым-ау. Және сен мықтан тандың, бас жүлде алдың ғой, е? Тамаша, жалпы осындай бір еркін сөйлеп отыр. Мен ойлаймын, бұл ең әуелі бірінші отбасыдан, екінші осындай ұстаздарынан тәлім тәрбие бере білген ат терлетіп келіп дегенің өзі қандай? Кішкентай бастаушысының оқушысының. Ойына келе бермейтінсіз. Қыздар, болашақта кім болғанда армандайсыздар жалпы мамандықты? Болашақта мен сіздер секілді тілші болғым келеді. Әрине, сөзге шебер адамның Алла тағала қасиетін береді дейді ғой. Сол бойыма кішкентай кезінде дарығандықтан ба, сондай өнерге, тілшілікке жақын. Қазірден бастап дайындалып жүрсің ба? Әрине. Мен журналист болғым келеді. Тамаша. Адам алдына мақсат қоя білсе, соған жетпей қоймайды. Сондықтан мен бала кезімнен бастап осы журналист болуды армандағанын. Мен қазір сен әлі сәбисің. Мен осы журналист болғым келгендікте мен республикалық лагер, Балдәурен лагерінен сертификат әкелгенмін. Ой, тамаша. Қалпыңыз сара. Жалпы кешегі былай сайыс тойдыңыз сарыңыз болды ма? Қалай болды? Сайыс басталғаннан аяғына дейін өте керемет өтті. Сол арада толқыныс өте жоғары болды. Сол орын алған адамдардың арасынан біздің атымыз аталғанда өте қатты қуандық. Керемет сезімде болдық. Ал жалпы өзге сайыскерлермен қандай қарым-қатынаста қалдыңдар? Енді бұл өзге облыстардан келді. Атырау, Ақтау, Орал, танысып, дос тауып, инстаграм алып, ватсапта сөйлесеміз, хабарластырамыз деген ой достарын тап көбірек болды ма? Өлеңдерді жіберіп тұрамыз бір-бірімізге деген? Әрине, сол екі сағаттың ішінде қаншама адаммен дос тауып үлгердік, өйткені олар да біз секілді үміткер, оларға жамандық тілемейміз, керісінше алдағы уақытта берік достық ұстанамыз екенбіз. Ой, бәрекелді. Достармен танысып үлгірмедім, өткені сахнадан бас жүлде алам ба, үшінші орын болам ба, өзім білмедім. Сол барлық ойым менің сахнада болғандықтан, мен достармен танысып үлгірмедім. Жалпы, енді сіздер сақадай сай болып дайын келдіңдер ғой, жалпы сайысқа дегенмен, қанша өлең білесіздер? Мұқағали Мақатаевтың көз ашып, сана ашылғаннан бастап, оны өлеңін білемін. Өткені Мұқағали де ақиық ақынның өлеңін білмеу, жүрегі қазақ деп соққан әрбір пенде үшін ұят нәрсе деп ойлаймын. Сондықтан да соны ақиық ақынның әрбір тіл көкірек ашып болғаннан кейін 10-нан 30-ға деген өлең жаттау керек деп ойлаймын. Мен өзімнің жасыма сай, оған шақты өлең білем. Жәнім-ау. Қыздар, жарайтында, екеуің бір өлең оқып берсеңіздер бізге. Айған сен баста, Сабин сен жалғастыр, е? Мұқағали Мақатаев, отанды сүйемін. Кешіріңіздер, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын тегін. Мен бар болсам, ол бар, қор болмаймын. Қым батырақ алтымдан нарқым менің. Ал екінші бақытым, тілім мен. Таш жүректі тілім мен тілім дедім. Кей-кейді дүниеден түңілсем де, қасиетті тілім мен түңілмедім. Бақытым бар үшінші, отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерім. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы отан менен. Ой, бәрекелді, тамаша. Жалпы, мінеке... Осындай бүлдіршіндерді көргенде қуанасың. Қалай әдемі сөйлейді,
қандай өздеріне сенімді, мақсаттары айқын. Жалпы қыздар білесіздер ме, армандары орындалады, Сәбен дұрыс айтасың, егер мақсатың айқын болса. Жалпы, Атнай ханым, жалпы болашақта қандай сіздің осы орталықтың жоспарлары бар? Жалпы бір сөз айтып кетейін, кеше осы байқа өтті ғой. Байқа өткеннен кейін біздің сол орталықтың директоры Қуанышева Гүлжан Алданберген қыз айтады. Ол мына балалардың сахнаға шығып, Мұқағали деп лүпілдеп тұрғандарын көргенде, мен оны байқауды біздің өткізіп жатырмыз ба, басқа өткізіп жатыр ма, оны ойлаған жоқпын. Мұқағали түсетін осыншама жастың болғанына қуандым деп. Осындай әсер туғызғаннан кейін әрине ол адамды қанаттандырады, жаңадан бір жоспарларға жетелейді. Ол жалғыз ғана қазақта Мұқағали сынды ұл өте көп. Ұлы да, қызы да көп. Сол себепті біздің негізгі мақсат осындай жас жеткіндерге біздің өзіміздің еліміздің мәдени қайраткері бола ма, өнер қайраткері бола ма, соның бәрін жалпы тарихи тұлғалар, солардың бәрін дәріптеп, осындай балалар жүрегіне жеткізу мақсатында түрлі шаралар ұйымдастыру біздің алдымыздағы жоспарда. Ой, бәрекелді, ендеше, шын менде сіз үшін қуаныштымыз, біз үшін қуаныштымыз, осындай кішкентайларымыз үшін қуаныштымыз, осындай шаралар көптеп ұйымдастырылсын. Бүгін бізге келіп, студиямызға келіп, бір студиямызды нұрландырғандарыңызға, қыздар, Алтынай ханым, сізге алғысымыз шексіз. Тек, менің ойымша, тек биік белестерден көрінейік. Иә, Алтынай ханым, сіздерге де жалпы осындай Сабина мен Айғанымға да алғысымыз шексіз. Мұқағалидың өзі айтады ғой, абай жаққан бір сәуле сөнбесін деп. Сол секілді абай жаққан бір сәуле сөнбесін деп, осылай талпынып жүрген, талаптанып жүрген оқушыларымызға, сіздерге орталыққа сонымен қатар осы Қызылорда қаласына жалынды сәлем жолдаймыз Ақтөбеден. Жолдарына, ата-аналарына алғысымыз шексіз дейміз. Иә, қымбатты көрермендер, бүгін біздің студияға келіп, осылай қыздар сияқты өлең оқымаса да, дегенмен үйде отырып, телефон соғып, бізге өздерінің ниеттерін, тілектерін білдірген кішкентай бүлдіршіндеріміз бар. Ендеше айтып кетейік олардың есімін. Әзиз, Шығыла, Арайлым. Мінекі, осы үш кішкентай бүлдіршінімізге біздің сыйлықтарымызды сыйға тартамыз. Бізге қайта хабарласыңыздар, біздің редакторымыз сізге сыйлықты қалай алып кету керектігін айтатын болады. Ендеше сізге алғыс білдіреміз, қымбатты көрермен, алдағы осы 2 сағат уақытта бізбен бірге болғаныңыз үшін. Иә, қадірлі көрермен, бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы Мұқағали ақынның шығармашылығына арналған болатын. Қарасаз қара шалғын өлеңдестім, қырға шығып ырысқа кенелмеспін. Өлсе өлер Мұқағали Мақатаев өлтіре алмас, алайда өлеңде ешкім қазақ барда өлең мәңгі жасай бермек. Сіздермен бірге болған мен Азамат Әбілқайыр, әріптесім Асу Төреғали, аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше.